Елімізде сирек кездесетін дертке шалдыққан 46 мыңнан аса адам бар. Оның 14 мыңнан астамы бала. Олар еліміздің барлық өңіріндегі мамандардың бақылауында. Ал Қазақстанда фондық аурудың 66 түрі тіркелген. Мамандар сирек сырқат көбіне тұқым қуалайтынын айтады. Яғни 10 мың адамның бірінде ғана кездесуі мүмкін. Десе де, мұндай ауруды ерте анықтау үшін терең тәжірибе мен озық технологиялар қажет. Айта кетерлігі, сирек синдром бар отандастарымызға дәрі-дәрмек тегін. Өткен жылы арфондық синдромы бар балаларды емдеуге арналған препараттардың тізімі де кеңейтілді. Ерекше сырқат ерте анықталса, одан айығу мүмкін дейді мамандар. Бүгінде бірқатар ауруды, оның ішінде жаңа туған нәрестенің ретинопатия дертін ерте анықтап емдеуге мүмкіндік бар. Офтальмологический скрининг жасау үшін қазір барлық роддомдарға сол аппараттарды алып анықтап бірінші екі аптада осы ауруды анықтаса уже көмек беріп келешекте ол бала соқыр болмайды. Осы ауруды анықтау үшін әр облысқа, әр роддомға сол аппараттарды алып мамандарды оқытып қазір сол жұмыс жүргізіліп жатыр.